asılmaksın bak. Tex. Assalamu alaikum. Sen çok diştin yekinşi akesin değilsin koy. Bizde Allah buyursa bir ündü serialdarın jazbaytın edim. Birek ne bastadık Allah kalasa 31-ci arnadan. Toxtamızı. 31-ci arnadan kelin teleserialın görsüzdür. Buyursa. Şimdi onun dublyajın rejissörü Айжан Жәмшит. Және Нышанбек деген актер жігіт. Сонсын Алма актриса және Жазира героиня апаны. Туыстарыңыз сіздерге шынын айтты ма жоқ па мен білмеймін. Бірақ мен дәрігер ретінде сіздерге ескертуім парыз. Меніңше жұмыс барысы осылай жүреді. Егер де тағы екі ай күтетін болсақ, балаға зиян тиіп кетуі мүмкін. Сіз құжатқа қол қойсаңыз да, мен сізге... Тек... Дереу ота жасау керек. Егер де тағы екі ай күтетін болсақ, балаға зиян тиіп кетуі мүмкін. Siz kuşakka kol koysanız da, ben sizge ömürünüzü katerge tüküge jol vermeyimin. Deki biz de zayıp şişir otur. Özüm dükkayla kelgen jok. Menin kazır tekstim kalay gelid, solay krem ajaqa. Sosun zapisti jazamız. Biz demne 31-ci arnanın işinde ağırın basta batırmız zapisimizde. Bu jerde ikinci studiya. No, Sultan degen jigit. Senin kalağanınday, Seyonga. Тағы да студия. Мал ескіріп кеткен фортепиано. Мал біздің апайымыз сәлеметсіз бе? Қыспат қала бермеңіз. Ай, енді ішке кірейік. Ол біздің шешімімізбен келісті. Енді мазасын алмаңыз. Ананы даусымыз зілмен тоқтатады да, көз ойнамай қалды. Мүмкін болса да ма? Руслан. Айтасашы? Мүмкін болса да ма? Рахмет. Рахмет саған көп-көп. Ал мақсат бауырым. Рахмет, рахмет. Сіздің шешіңізбен келісті. Енді мазасын алмаңыз. Әзағым ассаламу алейкум дейді. Уа алейкум ассалам. Қалдарыңыз қалай? Мен мен шай кетіп отырмын. Мен қазір кіруім керек жұмысқа. Дастан бауырым. Уағалекум ассалам. Мен дәрі жазып бердім. Соны үзбей ішсін. Ұқтыңыздар ғой? Ол жағына алаңдамаңыз. Әзірге айып өтпеңіздер, маған көп сөйлеуге болмайды. Сондықтан да ішке кірген кезде ғана сөйлеп қалып, әзірге барлықтарыңызға ассаламу алейкум. Жұмыс барысын тыңдай отырыңыздар. Жұпта елдерге дәрінің қажеті жоқ. Әйел деген бала туу үшін мықты болуы тиіс. Дұрыс па? Қой кірейін. Шампа деген мен емеспін точно. Бала ғой деймін. Шампа деген бала по-моему. Ана жерде телефонмен сөйлеспеңдер дейді. Енді аяқпен жүреміз ғой. Мә, басын ба, келген. Иә. Сондай қарапайым да просто. Ананди, тоқта. Мені тоса тұршы. Тоқташы енді. Ананди. Неменеге күлесің? Осы масағың да жетер. Одан да үйін туралы айтып берші.
Айтпаймын. Айтпаймын. Өтінем, қыңырлана бермей айтшы. Ол кімнің үйі өзі? Кеуімен сөйлестің бе? Ол сенімен дөрек сөйлесті ме, сыпай ма? Айтшы енді. Созбақтай бермей айтсаңшы енді. Айтпайтын болсаң, саған қоршақ бермей. Соған бәрі қуанып жатыр екен. Бірақ жамуын әпкенің жүрегі қысылып ауруханаға алып кетті. Сондықтан дұрыстап көңіл көтере алмадым. Алмадым. Ал күйеуің қандай екен? Айтып бер. Өзін өзі ақылдымын деп санайтын ақымақ балақай. Ол маған мына хатты берді. Рас па? Оқып көрдің бе? Неге оқымадың? Міндетті түрде оқып шық. Егер ол ғашықтық хаты болса ше? Ғашықтық хаты деген не? Айтып бер. Сен не кинодан көрмегенсің бе? Жігіт қызға мен сені сүйем, сені сағындым деп айтады. Ғашықтық деген осы. Неткен жеркеніш та? Егер ол сол әлде болса, соп. Жеркеніш та? Егер ол солай деп жазса, шапалақпен салып жіберем. Сосын оны ешқашан да ұмытпайды. Неменеге күлесің? Сені мазақтап жатыр ғой. Күйеу деген сондай хат жазуы тиіс. Не ренжіп қалдың ба соған? Себебі ол маған мүлде ұнамайды. Менікі жақсы көреді. Ұмытып барады екем, мен мұны Раниге айтпаймын ғой. Мен Раниге кеттім. Тоқта. Қайда кетіп барасың? Неге кеттім? Тоқта. Қайда кетіп барасың? Қайыра неді айтып тұрсың? Сәлеметсіз бе? Сәлеметпіз. Ханым, қуана беріңіз. Мен сізге сүйінші ала келдім. Сен сотқа бардың ба? Иә, біз дүние мүлікке қатысты сотта жеңіске жеттік. Енді ол жерді бізді... Ол жер. Енді ол жер. А, қате. Мұнау шынымен де жақсы жаңалық екен, а? Құжаттарды әкелші, қане. Міне. Сумей тұра. Не, апа? Шербет алып кел. Жоқ, ханым. Менің аузым берік. Келесі жолы ауыз тиейін. Мәмә. Жарат. Неге, Байрон? Апам оған ешқашан келіспейді. Ол балам күні-түні бел жазбай жұмыс істеді дей салады. Апам келіндерін еркелеткенді ұнатпайды. Сондықтан үндемейік. Жарай ма? Барлық құжаттар дұрыс екен. Кімді қыз? Одан жақсы келінді еш жерден таппаймыз. Онда Анандидің үйге келін болып түсуін күт. Кейін ол апамды да бауырып алады. Мәселе апамның Анандиді жақтырмайтынында емес. Жай біздің апамның мінезі тік қой. Бақытыңызға қарай. Құлағым жарып кете жаздады ғой, тура бар ғой. Сізді қорқытып жібердім бе? Иә, қатты қорқып кеттім. Саған не болды, Ананди? Бүгін ерекше көңілдісің ғой. Мен бақыттымын. Бүгін маған... Қалай? Бәрі аман. Жақсымыз. Жамуна қалай, мырза? Ой, әке, қазір. Жаман емес.